Интим, эскорт, ауқатты еркектерге қызмет. Танымал Жеңгетай Айка 6,5 жыл жазасын өтейтін болады. Апелляция үкімі өзгеріссіз қалдырылды. Элиталық жезөкше қыздардың желісін ұйымдастырушы Айка шілде айында апелляциялық шағым түсірді. Бүгін Алматы қалалық сотында іс қайта қаралып, апелляция үкімі өзгеріссіз қалдырылды. Яғни 21 мамырда шыққан шешім Айканы 6,5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы өзгертусіз қалды. Апелляция қылмыстық істі зерттей отырып, сотталғандарға қатысты айыпталудың толық растау тапқанын атап өтті. 2023 жылдың мамыр айында М есімді азамат аса ірі мөлшерде мефедрондық психотроптық затты сатып алып, өзімен бірге заңсыз тасымалдаған. Ұстау кезінде полиция қызметкерлері сотталушының сөмкесінен психотроптық затты тәркілеген. 2020-2023 жылдар аралығында М және Т мен бірге жеңгетайлық ұйымдастырып, қыздарды интимді қызмет көрсету үшін пайдаланған. М осы қызметтерден жеке өзіне немесе өз көмекшісі Т арқылы пайсыз алды. Сотталушылардың кінәсі куәлардың айғақтарымен, сараптамалық қорытындылармен және іс бойынша басқа да материалдармен дәлелденді делінген сот хабарламасында. Сот үкімі заңды күшіне енді. Еске салсақ, Айка психотроптық затты аса ірі мөлшерде заңсыз сатып алды, сақтады және тасымалдады. Сондай-ақ 52 эпизод бойынша жеңгетайлықпен айналысу. Бұл Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 баптар 4 бөлім, 309 бөлім, 2 бөлім, қылмыстық кодексінің 1 тармағы деп кінәлі болып танылды. Сот барысында ол кінәні ішінара мойындады. Ал іске қатысы бар екінші адамды 12 эпизод бойынша жеңгетайлыққа көмектесті деп танылып, қылмыстық кодекстің 28 бабының 5 бөлігі, 309 бабының 2 бөлігі 1 тармағы 3 жыл 8 ай бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. 2023 жылдың соңында желіде жезөкшелер мен қыздардың клиенттерінің жеке мәліметтері бар құжаттар жарияланды. Ішкі істер министрлігі жабық әлеуметтік желілердің анықталғаны туралы хабарлады. Олар арқылы Алматыда ауқатты ер адамдарға интимдік және эскорт қызметтер көрсететін модельдік келбеті бар қыздардың қатысуымен жеке секс кештері ұйымдастырылған. Құрмет көрермендер, жезөкшелік белең алған мына заманда оны ұйымдастырып жүргендерге қандай қатаң жаза қолдану керек?